Сәлем достар, бүгін сіздермен қызылша көкөнісі жайлы әңгімелейтін боламыз. Қою қызыл көкөністер тағамдарыңыздың сәнін келтіріп қана қоймай, пайдалылығын арттыра түседі. Себебі қызылша өте пайдалы көкөніс. Қызылшаның денсаулыққа қандай пайдасы бар? Қызылша жайлы ақпаратты білгіңіз келсе, менің арнама тіркеліп қоңыраушаны басуды ұмытпаңыз. Қызылшаны сүйіп жейтін адамның жалпы портретіне назар салайық. Ол ақылды, себебі қызылшада йод көп, ал онсыз есте сақтау қабілетінің жақсы, ой өрісі мен зейіннің жоғары болуы мүмкін емес. Беті алқызыл, себебі қызылша темірдің сіңуіне әсер етеді. Сондықтан қызылшаны ұнататын жандардың бет әлпетінің бозарғанын байқамайсыз. Ол төзімді. Қызылша адамның физикалық төзімділігін арттырады екен. Ғалымдар қызылша шырынының қан тамырларды кеңейтіп, қан тарауын күшейтетінін дәлелдеген. Демек, бұлшықеттерге ауа түсуін арттырады. Мамандар тәжірибе жүргізіп, жаттығу алдында 70 мл қызылша шырынын ішу денеге түсер салмаққа төзімділікті 16%-ке ұлғайтатынын анықтаған. Оның шашы қалың. Қызылшаны сүйіп жейтін адамдардың шашы жылдам өсіп, қалыңдап, жылтырай түседі екен. Оған қызылша қабағының астында көп мөлшерде кездесетін Б дәрумені ықпал етеді. Ол бұлшықетті. Қызылшада бұлшықет массасын арттыруға көмектесетін магний мөлшері көп. Ол сымбатты. Қызылша құрамында зат алмасуын жылдамдататын артық сұйықтықты шығарып, артық салмақты арылуға себеп тигізетін ерекше заттар кездеседі. Қызылша қандай ауруларды жазуға көмектеседі? Сол жайлы тоқтала кетейік. Қан қысымы. Зәр айдайтын әсерінен байланысты қызылша шырыны қан қысымын төмендетеді. Ал құрамында көп мөлшерде кездесетін кальций себепті қызылша жүрек ауруларынан зардап шегетін адамдардың ас мәзірінен табылуы тиіс. Іш қату. Қызылшадан жасалған тағамдар іш жүргізетін құралдарға балама ретінде қолдануға болады. Бірақ қызылша шырынының пайдаланғанда абайлаңыз. Нәтижесі сіз күткеннен де артық болуы мүмкін. Бас жазу. Қою қызыл көкөніс бауыр қызметін жақсартып, оны улы заттардан қорғайды. Организмнен зиянды заттарды шығарады. Асқазандағы ауырлық үшін әсіресе еттерге байланысты, яғни майлы еттердің ақуыздар мен майларды қорытуына көмектеседі. Тұмау кезінде қызылша қабынуға қарсы әсерге ие. Сондықтан бұл көкөністің шырынын тұмау тигенде мұрынға тамызады. Сонымен қатар басқа көмейдің қабынуы, жұтқыншақ қабынуы орын алғанда тамақты шаю үшін қолдануға болады. Қандай аурулар кезінде қызылшаны көп қолдануға болмайды? Сол жайлы тоқтала кетейік. Сусамыр, яғни қант диабеті, ол қандағы глюкоза деңгейін арттырады. Құяң немесе несеп тас ауруы қызылша құрамында. Бұл ауруларда қарсы көрсетілген қымыздық қышқыл бар. Қызылшаны іш өту кезінде көп қолдануға тағы болмайды. Өйткені қызылшаның өзі іш жүргізетін қасиетке ие. Қызылшаны қалай пісіреміз? Қызылшаны пісіргенде ыдыстың қақпағын жауып қойыңыз. Ол дәрумендердің жоғалуын азайтады. Көкөністің толықтай суға батып тұруын қадағалаңыз. Ол пайдалы заттардың ыдырау процесін баяулатады. Суға тұз салыңыз. Ол қызылшаның пісу уақытын ұзартады. Тіпті қызылша піскеннен кейін де қаттау болуы мүмкін. Дайын тағамды тұздаңыз. Түбін кеспеңіз және сабағын толық кеспей бірнеше сантиметрін қалдырыңыз. Әйтпесе қызылша түсін жоғалтып, дәмі су татып кетуі мүмкін. Пісу уақытын жылдамдату үшін суға бір ас қасық қант салыңыз, не өсімдік майын құюға болады. Екеуі де қайнау температурасын жоғарылатады. Егер ыдысты былғаудан қорқатын болсаңыз, қызылшаны полиэтилен пакетке салып пісірсеңіз болады. Ол көкөністің дәміне пісу ұзақтығына әсер етпейді. Егер қызылшаны тазаланған не туралған күйінде пісірсеңіз, суға біраз сірке суын қосыңыз. Ол көкөністің түсін жоғалтпау үшін қажет. Сонымен қатар дәрумендерге бай қызылша шырынын жасап ішіңіз. Айтылған кеңестердің барлығы пайдаларыңызға жарады деген үміттемін.
Келесі шығарылымдар тек сіздер үшін. Сіздермен бірге плюс бәріне керек арнаса.